Сайраттың қымбыл құс тілде жанымның жазағыстарын, тілегім сенің үстіңде, кіндік жұрт Қазақстаным. Армағайын, бүгінгі Алласпан хабары таңлантты саңлақ ақын Сағатолла Абдуғалиевтің шығармашылығына арналады. Хабарымыздың бүгінгі қонағы Ақжайық ауданының құрметті азаматы ақын Сағынтай Бисенғалиев. Қош келдіңіз аға. Рахмет. Ақжайықтан ат артып біздің студиямызға келгеніңізге мың алғыс. Алдымен хабарымызды бастамас бұрын бейне үзікке назар аударайық, содан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Сағат ақынның шын есімі Сағатолла. Сағатолла Құрашұлы небары 36 жыл өмір сүрген. Ақынның өмірі де, өлеңі де өзгеден бөлек. Поэзияға тегеурінді жыр, асау мінезімен келген шайырдың жыр жинағы өзі көздірісінде жарық көрмесе де, сол кезде-ақ әдеби ортада мойындалған. Тайпақтың Бұқағали атанған Сағат ақынның жинағын құрастыруға ат салысып, мұрасын зерттеп жинақтап жүрген журналист өлкетанушы Қазыбек Құттымұратұлы. Қазір журналистің жеке қорында ақынның қолжазбалары, суреттері сақтаулы. Мен өзім Сағат Абдуғалиевтің туған Тайпақ ауданынанмын ғой, бірақ Алматыдан естідім бұл кісі туралы. КазгуДың журналистика факультетінде оқып жүргенде тұңғыш рет естіп, өлеңдерін көріп, таңғалып, бір жағынан мақтандым, бір жағынан ұялып қалдым. Осы кісіні білмегенім осы кісіге дейін. Содан кейін, енді елге келгеннен кейін, бұл кісінің шығармалары, соңында қалған мұралары туралы іздестіре бастадық. 1979 жылы Сағат Абдуғалиевтің жыр топтамасы баспаға ұсынылады. Бұл Құлыншақ көктем деп аталған топтамаға Қадыр Мырзалидің жазған пікірі қолжазба күйінде сақталған. Бұл баспаға лайықты деп ұсынылғанымен белгілі белгісіз себептермен жарық көрмеген кітапқа жазылған пікірде Қадыр Мырзали: «Бүгінде өлеңі шыққан, жинағы жарық көрмеген жас дарындар түгіл бірнеше топтама, бірнеше кітаптары, оқырман қауымның қолына тиіп қалған аз-мұз тәжірибесі бар ақындардың өзіне тұшырғана бермейсің. Ал мына Сағат Абдуғалиевтің жөні бір бөлек. Ол әдебиетке өнерімен де, білімімен де барынша дайын келген тұлға. Тақырып таңдауының өзінде үлкен талғам, оны жұп-жұмыр етіп жазуының өзінде үлкен әдеби мәдениет жатыр. Мұндай жігіттер мен білсем үнемі үйренуге, үнемі өсуге бейім. Оларды көре білу, қолдай білу ғана керек. Құлыншақ көктем атты өлеңдерін жеке жинақ етіп жариялауға әбден болады деп жазыпты. Ақынның көз тірісінде жарық көрмеген жинағын ең бірінші бастырып шығарған Сағат ақынның жиені Гүлнар Жұмабекқызы. Бұл шағын ғана жинақ 1992 жылы Батыс Қазақстан облысы Ақжайық ауданы газет баспаханасынан «Көзайым келешек» деген атаумен басылып шыққан. 2008 жылы «Жүрегіме жүгі түсті жаһанның толыққанды» жинағы жарық көрді. Оған мұрындық болған Қазақтың бар ақыны Табылды Досымов. Оралда Ақжайық кітапханасы сериясымен 2009 жылы «Жанымның жалғыз бұлбұлы» атты кітабы шықты. Аудандық облыстық газеттерге шыққан жекелеген өлеңдерін тауып, мына соңғы жинағына қостық. Содан кейін естеліктер қостық, бұл кісіні білген достарының, әйелінің естеліктерін қосып, осы мына «Жанымның жалғыз бұлбұлы» 2009 жылы шыққан осы кітап. Осы кезге дейінгі шыққан ең бір толымды жинағы осы. Жантық болып жорғаламай жұрталдың жалғы жүрек ізгіліктен кәрмің, келешегін көкжегін алда деп тұяғынан от шашады тұлпар күн. Ақын шығармаларының ойы кесек, тілі көркем, философиялық тереңдік бар. Мәймөңкілеп талайларды майда тіл, парақордың көмейінде пайда тұр деп, сол кезде заманның ашы шындығын отты жырына арқау еткен. Ақынның тағдырлық ғұмыры қысқа болды. Қалам иесінің шығармашылығын насихаттап, кейінгі ұрпаққа жеткізу үшін әлі де Сағат Абдуғалиевтің жинақтары жарық көру керек, дейді журналист Қазбек Құттымұратұлы. Негізі зерттеген адамға 60-70-80 жылдардың жергілікті газеттерінің архивін қарап, тігіндісін қарап, аудандық газеттерді, облыстық газетті ақтарып қараған адам болса, тағы да өлеңдер шығу мүмкін. Сағат насихаттап жалпы жергілікті деңгейде аз-аз бар. Мысалы, былтыр 75 жылдығы тым жақсы аталып өтті, туған жерінде Тайпақта бюсті қойылды. Енді жергілікті демеушілердің күшімен жасалған. Одан кейін Қадыр Мырзалы орталығы мүшайра өткізді облыстық жас ақындардың Сағат қарнаған тым жақсы өлеңдер шықты. Сол мүшайраның қазылар алқасында мен болып едім. Сағаттың өлеңдерін мынау алыс теразбен шықты кезінде, қазір іздеп жүрген адам көп. Бұл жоқ сатылымда, шерде. Сондықтан
5 жыл сайын, 10 жыл сайын толықтырып, жаңа естеліктермен, жаңа шығармалармен, сосын жаңағы Сағаттың өзіне арналған өлеңдерді қосып, сосын жинақты жаңғыртып отыру керек негіз менің ойымша. Сағынтай аға, жалпы Сағатты тану жұмыстары қашан басталды? Сіз өзіңіз Сағат ақынмен қашан кездестіңіз? Әлқиссадан айтарым, Сағат ақын туралы хабар жүргізіп, Сағатты Алталашқа танытуға мүдделі болып жатқан өзіміздің енді облыстың айнасы деп айтамыз. Ақжайық телеарнасына елдің атынан үлкен рахметімді айтам. Сағаттану дегеннің өзі 2000 жылдары ғана басталды, осы жаңа ғасырдың басында. Содан бері қарай ғана сағатты білу сол кезден бастап қозғау алды. Жаңағы «Көзайым келешек» деген кітабы, кішкентай қылыштың қырындай ғана жұқа бір кітабы 2000 жылы Чапаевтағы баспаханадан басылып шықты. Гүлдар апамыз бас болған екен, иә? Сол оны басуға қатты еңбек сіңірген марқұм жиені Айсағалиева Гүлнар деген қызымыз болды. Аудандық Ленин жолы газетінің қызметкері болды, тілшісі болды. Өте өнерге жақын сондай қыз еді. Жол апатынан ертерек қайтыс болып кетті. Біз Сағаттың көптеген өлеңдерін бүгін оқып жүрсек, біліп жүрсек, алдымен сол Гүлнарға қарыздармыз. Оған Сағаттың өзі марқұм қолымен тапсырып кеткен жиеніне, мынау саған аманат, осыған ие бол деп. Бірақ енді тоталитарлық жүйе болды, империя болды, күні кеше егемендік алғанша Гүлнардың оған мүмкіндігі болмаған, әрі жасаңдау болды. Сосын барлығы егемендіктің арқасы, шындығы керек. Сол егемендік алғаннан кейін Сағатқа жол ашылды. Сол алғашқы жыр жинағы «Көзайым келешек» 2000 жылы жарық көрді. Содан басталды Сағаттану деген деп есептейміз. Енді күні бүгінге үш кітабы жарық көріп тұр. Біреуі сол «Көзайым келешек», екіншісі «Жүрегіме жігі түсті жаханның» деген. Мына кітапты шығарып берген бізге Арыс баспасының директоры, өзіміздің атыраулық азамат Ғарипұлы Әнес деген азамат. Ол жігіттің енді айта кету керек, эфирді пайдаланып біздің өлкемізге жаңа жасаған жақсылығы өте көп. Мына біздің соңынан табылып жатқан тұлғаларымыздың, батырларымыздың, хандарымыздың, билеріміздің ғұмырбаяндық деректерінде шығарып беріп жүрді. Мына Байбарақ батырдың мысалға ғұмыр дерегі туралы кішкентай кітапты ол өзі кәдімгі ақысыз болса шығарып өзі арқалап әкеліп тапсырған. Енді Сағатты жалпы ел білді, ақын екенін де білді, бірақ өзін таныған жоқ. Мен Сағатты білгенім баспасөз беттерінен әскер қатарына кетпестен бұрын-ақ білдім. Мен 1975 жылы кетіп әскерге 1977 жылы оралдым. Бұл кетерде Сағаттың өлеңдері облыстық Орал өңірі газетіне, осы өзіміздің аудандық газетке екі бастан жарияланып жүрді. Өлеңдері мықты болды. Тіпті ана енді поэзияны жалпылама оқимыз ғой, қазақ поэзиясындағы сол кездегі жұлдызды ақындар бәрін де білеміз. Енді өлеңге жақын болғаннан кейін. Бірақ жаңағы ауылдың арасында жүр, тайпақта жүр деп естимін. Оқымай мынандай ақын жерде қалай жүр екен деп. Өлеңдері сұмдық салыстырмалы түрде қарасаң. Сөйтіп жүреміз, сөйтіп әскерге кетіп қалдық. Содан 77 жылы әскерден келіп, енді жаңағы әскери комиссариатқа жаңағы есепке тұрасың, андай мұндай деген сияқты шаруалар мен аудан орталығына барасың ғой. Сондай барған кезде бір дүкенге кіріп, бір шылым алайын деп кірдім де, шылымды алып шығып барсам, есік алдында бір жігіт тұр, жас жігіт, сары жігіт, осын бойлы әдемше келген жаңа. Сосын «Енем тоқташ» деп сөйледі, «Ассалаумағалейкум, қай жақтың баласысың» деп сөйледі. Мен Базартөбе деген ауылдан келдім, Қадырлы деген ауылдан деп сөйледім. Есімің осындай осындай. Мен армияға дейін, әскерге дейін жаңағы 74 жылы мектеп бітірдім ғой енді. Сол соңғы класстарда, сыныптарда дейді ғой, сынып дейді ме. Бітіргеннен кейін сол бір жыл сапқызда қызмет жасадық. Сондай кезеңдерде кейде аудандық газеттерге өлеңдерім шығып тұратын. Там-тұм, там-тұм. Бұл кезде не жаңағы ұстазыма, анама, ауылыма деген сияқты енді тәй-тәй өлеңдер ғой.
Бұл газетте жұмыс жасаған сағатта, көп жасамағанда бір-екі жыл. Сондай кезеңдерде жаңа көзіне түседі екен. Осындай бір, енді өлең жазғасын, қай жерді тамтым әрі аудан өлең жазатындар келеді ғой енді. Сон бағалайды өзінше. Сонда мен, сен сол сағынтайсың ба? Е, солай, армиядан келдім. Е, осы, жаңадан келіп атырмын, мен жұмысқа кірейін деп атырмын. Деп, мен енді шегінетін жер жоқ, жаңа екі қартанам болды, сразу бірден сол жаңа механизаторлық жұмысқа кірісіп кетейін деп атқан кезім еді. Е, сол жерде амандасық, иә, иә деп. Сосын жаңа азын шоғын бұйымтайы бар екен. Е, ол Сәкеннің бұйымтайы белгілі, оны қазір енді бәрі де біледі ғой. Е, сол жерден, ал енді әңгімелесейік, бір жерге барып, ойбай, аға, мен қолым тимейді, мен дейтін ауыл кетіп бардым, көлігім күтіп тұр, кетіп қалса қалып қоямын. Рахмет дедім де, кетіп қалдым. Сол алғашқы кездескеніміз сол болды. Қарапайым, өзіміз сияқты. Ол Сәкеңменен отыру, әңгімелесу ұзақ. Ондай мүмкіндік менде болған жоқ. 22 жыл механизатор болдым, оның бер жағында енді өнерге ауыстық, мына егемендік келгеннен кейін 90-шы жылдан бастап енді өнерге ауыстық. Егер сондай заман болған болатын болса, ол кезде Сәкеңдер болып бізге кездесетін болса, онда мүмкін күн түн әңгімелеп жатуымыз да мүмкін еді. Қадыр Мырзалиев айтқан екен, 1979 жылы Сағат Әбдуғалиевке қызмет ету түбінде әдебиетке қызмет ету деп. Жалпы осындай республикаға танымал ақын ретінде мойындалып тұрып, жаңағы жинақтары жарыққа шықпау, бұл жалпы неліктен деп ойлайсыз? Жырларына қарасақ, Сағат ақын арынды, салқам ақын болған секілді. Талантты не тұсады? Сағат тағдырлы ақын. Бұның тағдыры деген өте қиын қалыптасқан. Оны енді ұзақ әңгімелеуге болады. Жалғыз бала болған. Мұхтар деген ағамыз болды. Отан соғысының ардагері бөлімше басқарды. Есенсай жақпызында біздің базар төбеде. Анасы ол мекен деген бәрінде көзіміз көре қалды. Сол кемпір шалдың ерке баласы болды. Көзінің ағымен қарасындай. Не ішем жоқ, не кием жоқ. Өте еркін өмір сүрген. Сосын жастайынан жаңағы өте ақылды, ойлы. Құртақында екінші-үшінші класс оқып жүрген күндерінің өзінде, екінші-үшінші сынып оқып жүрген күндерінің өзінде, Есенсайда жүргенде өлең шығарады екен. Жаңағы апайлардың бір ұлытау ойнайтын сол кезде нелері болды. Жаңағы жиналып алып, жұмыс жасамайтын бір үлер. Соның бәріне дақпақ шығарып қой, жаңыл мекен апайдың естелік сұрағанда айтады ғой. Апа, ана балаңа қойды шеш, біздерді тәзім кереміш қылып болды ғой деп. Өзім бертін келе, еспілік етек жауап кішкені ақыл тоқтатқаннан кейін қоғамның құрылысына жалпы риза болмаған түсіне келе. Жалпы сол коммунистік құрылысқа қарсы болған бұл, бала күнінен. 7-ші сынып оқып жүргенде, Есенсайда листоп көтаратқан, түн жамылып, үкіметке қарсы деп айтамыз ғой жалпақ тілмен. Жаңағы жөндеу шеберханаларының, жаңағы кеңселердің, мектептердің айналасына листопқа жасырып, енді көрініп қалады, кім Сағат. Содан ол уақытта енді мектеп дейтін, тәртіп дейтін партияның кезі жиналысқа салып, жаңағы детсовет дейді, анаған салып, ата-анасын шақырып, айтып-мейтіп бұны жаңағы жер аударады деп айтамыз қазақша айтқанда. Жер аударады деген енді бір мектептен екінші мектепке ауыстыру ғой. Мәдениетті түрде қолдау ғой. Сол Камуков орта мектебіне ауысып, содан бітіреді. Камуков мектебіндегі ой деген өлеңі бар ғой. Сонда бұл Сағат деген енді былай айтқанда ноқтаға басы сыймай кеткен, өзінің өмір сүрген ортасына, қоғамына риза болмай. Қазіргі тілмен айтқанда бұл оппозицияда болған бала күнінен. Мына Жанғали, Жәкең марқұм Жанғали Нәбиуллин ағамыз Орал өңірінде жасап жүргенде бұл Орал өңірге келіп жүрген ғой. Сонда айтады ғой. Бұл Сағат деген дейді, жаратылысы бөлек, қоғамды мойынсынбаған, сосын жаңағы еркелік, бұлғалықтың арқасында, деп айтайық, күреске бейімделмеген, өмірдің қиындықтарына бейімделмеген, ондай иммунитет қалыптаспаған дейді Жәкең айтады Сағатта. Арқа-жарқа, мен қандай болсам, елдің бәрі сондай деп ойлап, арамдық жоқ, өсек аямның шаруасы жоқ, өзінің ғана жаңа көзқарасы, соны тұтады, соны ұстайды, сондықтан жаңа ортаға сыймай жүретіні содан. Енді оқу білім бар, оқуға түседі. Ол кездегі жалғыз маңдайға басқан университет, бүгінгі әл-фараби атындағы қазгу бұрынғы,
журналистика факультетіне түсіп, екі курстан кейін шығып кетеді. Манағы сол салқамдық серіліктің кесірінен деп айтайық енді. Жұбан ақының өзі іздеген ғой, иә? Иә. Жарасқан Абдырашевпен қатар оқыған. Жарасқан Абдырашевті мен көзім көрді, мен бір сұрау үлгермедім. Айтады қазір көз көргендер. Сағат өлең оқып тұрғанда біздер одан кейін өлең оқуға тайсалатын едік деп айтқан. Ал Жарасқан, ол Жарасқан деген қандай ақын? Ол поэзияға өзіндік бет-бейнесі менен өте қатты қиындатып келген мықты ақын. Досым Тауылды марқұм, мен қазақтың тұңғыш парта ақыны, іншек көп ширек қасыр бірге араластық туғандай болып. Сол таңғалды ғой. Мынандай жаңағы дарын менен мынандай мүмкіндіктердің барлығын тастап-тастап жүре беру деген өте таңғаларлық нәрсе. Біреулердің қолы жетпейтін нәрселер ғой. Қазығуге түсу, немесе кітабын шығарып берейік міне. Жаңағы Молла Ахмет Каназов жазушы қаншама көмек жасаған. Сонда құлыншақ көктем деген тұңғыш жинағын әзір тұрған рецензия жазып жаңағы. Сонда қадекең жаңағы айтатыны ғой. Сағат Абдуғалиевтерге қызмет ету түптің түбінде қазақ поэзиясына қызмет ету болып табылады. Себебі жаңағы Сағат бұл дайын келген ақын. Поэзияға дайын. Ешқандай іштеме оған керек емес, келді де қойып кетті. Ол Табылды ағамыз 2008 жылы екінші кітабының жарық көруіне мұрындық болған. Табылды енді біздер қатты араластық. Содан жаңағы тұңғыш кітабы, мана айтқан 2000 жыл Шапайдың баспасынан шыққан кітабы «Көзайым келешек» менде болды. Сосын келген қолына ұстатты, оқыды, тек оққасын бірден танытты. Мен мынау Сағат деген осы ма осы. Ойбай сәке, мына кітапты маған бер, мен алып кетейін оқиын. Жарайды, ала ғой. Содан алып кетті де, содан бір айналып келді. Ал сәке, мына кітапты енді сіз менен сұрамаңыз. Бұны біз Ғариполлаға хабарласайық, Ғариполлаға айтайық, кітап қылып шығарайық. Тағы қосымша өлеңдері бар. Енді бұны Сағат тануды бастаған мен Қазбек деп ойлаймын. Аудандық Ленин жолы газетіне, Қазгуде оқыды ғой журналистика. Сонда бұл зерттеуді бастап кетті. Бұл ешкім көп үндемейді ғой, өзімен өзі шығарып несін жасай береді Қазбек деген. Сол шамасы анасына барып сұраған, сосын ағасы болды Абдуғалиев Амангелді деген ағай жатқан жерде жарық болсын. Енді біздің рухани ұстазымыз болды. Бұл кісі өмір бойы жаңа партия органдарында жасады. Аудандық партия комитетінде нұсқаушы болды, бөлім басшысы болды. Кете кеткенше сол қазіргіше айтқанда ақ үйде болды. Сондықтан да Сағат екеуінің жаңағы нелері қарама қайшы келіп қала береді. Ол Амангелді ағай оған енді жаңағы жамандық ойлап есен әрекетте кеудесін итерген емес. Сол Қазбек бастап солай солай зерттегеннен кейін мен де көре бастадым. Табылды жаңағы хабарласып Ғариполламен екеуі жүрлес қой енді. Содан шығарып беретін болды мына кітапты. Бұның енді мына атының жүрегіме жүгі түсті жаханның деп аталуының өзінің бір тарихы бар. Табыл інім маған Есенжол Домбаев деген ағамызды алып келді. Белгілі жазушы, атақты драматург, сатирик Есенжол Домбаев ағамызды алып келді біздің үйде. Болды, қонды, түнімен әңгімелестік. Содан кітапты көрсеттік манағы. Оқыды. Жаңағы «Көзайым келешекті». Қарады, қарады. Ойбой, мынау жүрегіне жаханның жүгі түскен ақын ғой деп сөйледі. Сол жерде Табылды алақанын бір соқты. О, сәке. Міне кітаптың аты Табылды деп сөйледі. Міне кітаптың аты жүрегіме жүгі түсті жаханның. Осы марқұм Есенжол Домбаевтың қойып кеткен аты. Сол кісінің көзіндей болып тұр. Соның Ғариполла 1000 данаменен осы кітапты шығарып берді. Өте қуандық, тұсаукесерін жасадық. Содан кейін Ағыштау апамыз осы Орал облысының жазушылар одағының Орал облысы бойынша филиалын басқарып келді. Сол кезде бір сериялы кітаптар шықты мынадай. Ақжайық қаламгерлерінің кітапханасы деген. Жанымның жалғыз бұлбұлы деп атпенен мынау екінші кітабы шықты. Бұл 2009 жылы. Енді мен бұл жерде Сағат тануға үлес қосқан адамдардың аттарын атап отырмын байқасаң. Біреу мына Гүлнәр Айсағалиева марқұм жиені ең бірінші. Содан кейін жаңа Табылды Досымов, Қазбек Құттымұратұлы, Жәнібек Әбілпейісов деген азамат бар атамекенде. Ол да көп зерттеп ізденді Сағат туралы, өте көп жақсы біледі. Басқа көзі тірі жазушылардікі осында бәрі шықты. Орысы бар, қазағы бар, бәрінікі де шықты. Біздердікі топтама болып шықты бір. Мынаны Ғайсағали Сейтақ, қазір арамызда жүрген өзіміздің Оралдың маңдай алды ақыны, Ғайсағали Сейтақ өзіне шығайын деп тұрған кітабын саналы түрде бас тартып, кітабын шығармай, менің кітабымның орнына
сағаттың кітабы, Сәкең Марғұлының кітабы кетсін деп мен көзі көрген ғой оның да. Соның арқасында мына кітап жарыққа шықты. Бұның ішінде өлеңдері бар. Мына жүрегіме жүрек түсті жақаныңға кірмей қалған, соңынан іздендік, әр жерден табылды. Қосылған өлеңдер бар, сосын естеліктер бар. Жанғали Нәуелин ағамыздың естелігі бар, Рақымжан Отарбаев естелігі бар. Рақымжан Отарбаев деген енді қазақтың ұлы жазушысы ғой. Енді қазақтың өлгеннің жаман жоқ, тірісінің жаманнан аман жоқ дейді ғой. Тірісінде айтпасақ та, өлгеннен кейін айтуға толық негіз бар. Рақымжан мықты прозаик. Өзіміздің Оралда, осы өзіміздің қазіргі Махамбет атындағы университетті бітірген, оны мақтан етеміз. Осында радиода диктор болып жұмыс жасаған, екеуі жақсы жолдас болған, іншек болған. Енді осы үш кітаптан ары қарай енді жалғаспай тұр қазір. Кезінде табылды, марқұм келіп, осында екеуміз Оралға келдік. Бақтығожа ағамыз Мұхамбет әкім болатын шамада осындай сұрауменен, өтінішпенен келдік. Сонда күнім қағазға түсіріп әкелгеніміз жаңағы өзінің туған ауылында Тайпақта кеудемесінің қою, сосын бір көшенің атын беру, республикалық дәрежеде жыр мүшәйрасын өткізсек, сосын әлі көз көргендер ол кездеде қазір енді азайған болар, ол көз көргендер болды ол кезде бірталай. Естеліктер жинағын шығарсақ деген сондай қадау-қадау шырт мәселеменен қойғанбыз енді. Оның ішінде қазір орындалып тұрғаны кеудемесінде қойылды. Оған енді сол қазақтың жүздеген ақын жазушыларының арасынан жалғыз Жанат Әскербек қызы келді айналайын. Осы мынау алталаш көретін экран ғой, көріп атса сол рахметімді әр уақытта айтып жүремін, әлі де риза боламын. Сонау Астанадан жұмысын тастап келіп, сол кеудемесін тұрғызатын ренға қатысып, сөзін сөйлеп, солай сөйтіп кеткен жалғыз келген сол Жанат Әскербек қызы. Сол мәселе орындалды. Енді мүшайра дегенде республикалық дәрежеде әлі өтпей тұр, өткізуге болады. Себебі сағатты қазір біліп қалды көп деген. Мына менің қуанатым жастар жағы біліп келатыр. Мына бір айтыскер ақын бар, Мейірбек Сұлтанхан дейтін. Осы сағатпен ауырады екен ол да жаңа тырнақшада. Мен осында келгенде маған мені қуып жүріп ұстап алып, аға осылай деп сұрап. Ол енді біреулерге айтады. Сосын Асылан Тілеген дейтін бір жанғалалық ақын баламыз бар мықты. Ол бір хабарласып, хабар жасаймын деп. Қазір енді көптеген адамдар біліп, ғашық болып, мына кітаптарына ғашық көбі. Аз данамен шыққан кітаптар жетпей жатыр. Қазір кітапханаларда болмаса басқа жерде жоқ. Ал осы сағаттың өлеңіне, жаңа шығармашылығына қызығушылық қазір артып тұр. Сондықтан енді мен әлі де сол арманым сол орындалмай қалған жаңағы естеліктер жинағын шығару. Мына шыққан бар қолға түскен соңынан әлі табылған өлеңдер де бар бірінші. Қарауылтөбеде Талғат деген азаматтан алдым бір екі өлеңін. Ақынның өмірі туралы ой өрбіту қиын деп жатады көздің көргендер. Сағат ақынның шығармашылығы, оның өлеңдеріндегі көркемдік ерекшелік туралы сіз ұзақ зерттедіңіз ғой. Көрерменге таныстыра кетсеңіз. Өлең деген құдіреттің енді сөз патшасы дейміз ғой, абай айтқандай. Барлық талаптарына жауап береді ғой. Балталасаң бұзылмайтын ұйқас, ой. Қадыр ағамыздың сөзі бар ғой. Ойларым бағып жүрген малым менің, ой болса жаман емес халім менің дейді. Логика, ой болу керек. Тағы да қадырға жүгінеміз жаңағы. Өлеңімде болады екі түйін. Біреуі мен, біреуін ол түйеді дейді. Ол түйеді деп тұрған сыншы. Сосын бір қатты ерекшелік теңеу. Теңеулер сұмдық. Өте білімдер болған. Сол кездің деңгейіменен есептегенде қазақтың көптеген ақындары қолданбаған. Мен енді поэзияны қатау-қатау белгілі ақындардың бәрін оқып өстім. Кеше 20-шы ғасырдың алтын ғасыры деп айтамыз ғой енді қазақ әдебиетінің деп. Сондағы мынау сол Тұманбай Қадырлар бер жағы, ар жағынан бері қарай оққанда кездеспеген теңеулер келтіреді. Шық деңгей дейді, уақыт тебен. Сосын өлеңге ат қою, тақырып қою. Тақырып деген ол бәрін ашып тұрады. Мысалға ресторандағы піл деген өлеңі бар. Тойға барамыз ғой енді қазір. Қазақ енді тойшылғалық. Қазір сын тойдың бәрі той нелерде болады, мейрамханаларда болады. Мейрамханаларға барсаң, кірейін жас жігіттер даяшы болып жүреді ғой. Қазір үйреніп кетті енді. Бұрын ерсі көретін едік ауылдан келгенде, ана ер адам бір. Бірен саран орыс балдары жүретін де, қазақтың менталитетіне жат нәрсе ғой. Сондағы жаңағы теңеуді қара былай дейді. Өлең былай аяқталады. Жігітім, сенің кәсібің дейді. Сұлуға шыққан мұрттай ақ дейді. Өзің ойлап қара. Бір әдемі қызым жерін мұрт қойып тұрса, сұмдық қой.
Ана соны ерсе көріпті. Асфальттағы құмырсқа. Қазір асфальттейді енді тегіс, оны бәрі жақсы көре зырылап, соқпайды. Қазір енді қалықты қырып тұратыр. Бірақ асфальт деген арман болды ғой қалыққа. Сонда ана байқампаздығы сол ана шілденің шіліңгірінде асфальт қорғасын сияқты балқып, бүйтіп бұқылдап атады ғой. Еріп, сол кезде құмырсқа жаңағы ана асфальтпен жүре алмайды. Қара жер басқан қасқаға тамаша жолда қасірет дейді. Акулаға теңейді жаңағы іскері пысық әйелдер. Заманауи тақырыптарды дәл уақытында Ғабит Мүсіреп туралы Қадыр Мырзалы ағамыз тағы да айтады ғой. Айтарын не ерте, не кеш айтпаған, әр уақытта дәл уақытында айтқан деп. Сол сияқты сағатта дәл уақытында. Мына тіл туралы, туған тіл туралы айқас деген. Бұл сонау 80 жылдардың ортасында жазылған өлең әлі күнге проблема сол күйінде тұр. Көрегендік. Жақсылықтың жағасы жыртылмайды. Алталашқа ағайын адамшылық. Қазір көптеген жас ақындар осы екі жолды келтіріп жүр. Сағат деген білімді деп айттым ғой жаңа. Ол өлеңнің кез келген формасын жасай алады. Қадыр да жасай алады мысалы. Тағы да қадырды айтайық енді. Қадыр бағалаған қадыр ғой. Сағатты. Қадыр деген кісі бір сөзден өлең жасаған кісі. Төрт жол, төрт сөз. Солай қылып жазуға қазір білмеген ештеңесі жоқ. Есенғали да солай. Кәдімгі қазақтың қара өлеңімен, 12 буын өлеңменен жазып солай жеткізді. Қысқа нұсқа. Басы бар, түйіні бар. Енді қазір бізде ақындардың көбі жаңа әртүрлі форма жасауға талпынат бір сондай бір қызығушылық пайда болып кетті. Сөйтіп отырып жаңағы түсініксіз өлең жазған өзі де байқамай қалады. Немесе неғұрлым сүніксіз болса, сол өлең жақсы деп есептейді. Ал сағатта қара, бірде бір ондай шығып кеткен формадан, қазақи формадан шығып кеткен өлең жоқ. Немесе жаңағы қара өлең, немесе манағы әлгі жеті буынды жыраулық бағыттағы өлеңдер. Шалыс ұйқас келе береді ұйқастар енді. Екі-екіден ұйқасатын, кезек ұйқасатын шалыс ұйқастар кездеседі, бірақ жаңағы бәрібір сол 12 буын өлеңменен жазады. Өзіңізге бір жаныңызға жақын жырын оқып берсеңіз Сағат ақынның. Мен ең әуелі мына аруағы риза болсын осы еңбек сіңірі осы кітапты шығарған шығаруға атсалысып өзі басы қасында жүрген табылды ініміздің осы кітапқа алғы сөз қылып жазған өлеңі бар. Соны оқып жіберейін әуелі. Жыр мұхитында желбіреп желкені желмен тоқайластырған елдіреп ертеңін елмен еркелеп жүріп елінің тентегін ерген, шайырларғанша шарапқа өртеніп өлген. Барса келместен шақырып сайқы мазағын, аттандың сен де фәнидің айтып азабын, артыңда алды көмген соң көрің өкірер, таңдайы қайқы, маңдайы тайқы қазағын. Болмысты кезіп байқасақ жаймен аңғарып, дүние жалған, ақылмен ойлаған ғанық, қай тектісіне тектілік тантар дейсің, Махамбетінің басымен ойнаған қалық. Алдында ардың ақтығын санаттан өшіп, сәтсіздік сайқал жатқанда тамақтан осып, шайыр біткендер шырмалып, шырмауық мұнға жұтады осын қайғысын шарапқа қосып дейді. Ол тағдыр тек сағаттың ғана тағдыр емес, қазақ поэзиясында көптеген біздің поэзияның сол кездегі бүгінгі тілмен айтқанда жарық жұлдыздарының барлығына да сол балекеттің кесірі тиген ғой, ол тарихта бар. Жаңа өлеңдер деп айттыңыз ғой жаңа. Олар әлі енген жоқ қой. Иә, бірен саран бар. Қазақстанға тарау керек. Бұл кітаптар қазір. Яғни мемлекеттік қолдау керек қой. Иә, мемлекеттік қолдау міндетті түрде керек. Бұл қазір бұл кітаптар деген біздің тек облысымызда мына жаным жалғыз. Кітапханада жалғыз ақтана екен. Иә, жаным жалғыз бұл мына кітап облыстың кітапханаларында бар. Иә, енді мынау деген Арыстан келген бұл кітап тек біздің Ақжайық ауданының 50 кітапханасында ғана тарады. Енді осыны көбейтіп мемлекеттік қолдау бұл жерде жазушылар одағының қимылы керек. Жаңағы республикалық дәрежедегі мүшәйраларды өткізу де солардың жаңа ықпалы керек. Мен ойлаймын қазір сағатты танып атын естіп болды мына соңғы ортаңғы буындар. Енді тек қана жаңағы насихаты керек дейсіз ғой. Жоғалған жақыттарым жеті көмбе табайын 35-те оны қайдан деп жазыпты. Ерте кететін сезген ғой, иә? Сезеді ғой. Сезеді, біледі, ол ортаға сыймағасына сол жаққа қарай бет алған ғой. Сол жаққа қарай бет алған. Одан басқа ол бір тура жолға түсіреді ғой. Иә, оған керек емес болды бұл жақтың жолдары. Иә, Жұман ағамыз сағатты іздеген. Сағатты біледі сырттай. Өлеңдерімен таныс, мықты екенін біледі. Сосын осы сағат деген бір бала бар еді ғой. Сол қайда деп сұрайды. Оны райкомдар, енді бүгінгіше әкімдер
Ойбен ал үлкен кісілер келіп атқанда көшеде жүріп бірдеңені бүлдіреп деп бая қамап қойған ғой темір тордың ар жағына кісілер кеткесін шығарамыз деп. Сосын жұбақаң шақырғасын енді амал ойбай деп бәрі жүгіріп жаңағы әкімдер милицияға звондап олар оны шығарып киіндіріп алып келеді ғой. Сонда солай қалың қалай анау мынау жұмыс жасап жүрсің бе, жүрмін ғой дейді. Соны ғой мынаны бұрындай жүргізбеңдер, жұмыс тауып беріңдер, иә өнеңін жазсын, жағдай жасаңдар деп тапсырып кетеді. Тапсырғанда кәдімгі орналастырып кетеді. Оны да аяқтамай тастап кеткен. Мана Рахымжанға жазған хатының ішінде бар: Рахымжан, арақ ішпе, арақты қой, жолама, мына мені көріп атсың ғой. Түрмеден жазған хат қой енді. Жұман ағамның қолыма ұстатып кеткен жұмысында түбіне жеткізе алған жоқ, жеткізбедім деп айтатын жерлері бар. Жалпы оқулықтарға кіргізуге болады ғой өлеңдерін. Жаңа ата жұрт Қазақстанды мысалға, иә? Кіндік жұрт Қазақстанды деген бұл кәдімгі Сағат ақынның құжат сияқты айтуға болады ғой. Мынау деген қазақтың кәдімгі бүгінгі ұстанымы деп айтуға болады. Жаңағы жүзге бөлінбе, руға бөлінбе, қазақ бір жұдырықтай бол деген. Рухымды көріп тұрғанда руымды сұрап қайтасың деген. Ақында алақұйын камикадзе жүретін өлімнен де өліміз деп жазған екен. Жалпы енді жырларына қарасақ шында бір арынды, салқам, өр адам сияқты елестейді, иә? Ой, мінезді. Мінезді, ол тілі де сондай ұтты болды. Біз енді Тағыл екеуміз бірге жүрген адамдарын іздестірдік қой. Сол кезде енді жаңағы Атыраудан бір азамат шықты, бірге отырған жаңа тар жерде тауып алдық. Мына Жалпақталда бір әскерде бірге болған азамат табылды. Иә, ол енді әскердегі естеліктерін жазып алдыңыздар ғой, иә? Әйтеуір өлең жазады да жататын еді дейді. Ұлдары бар, қыздары бар. Бұған Сағатқа қарсы жұмыс жасаған адамдар көп болған секілді. Менің осы бүгінде пайымдауымша, баласы айтады, баласы жас болды ғой, Айқын қазір біздің Шапайда тұрады ғой. Бір екі адам іздеп келген Алматыдан. Мен осы біреуі Молдахмет емес пе екен деп ойлаймын. Қаназов па? Иә. Сағат мұнда тұрмайды деп кейін қайырып жіберген. Сол әкиматтан ары қарай асырмаған. Кімдер екенін де шамалап тұрмын. Иә, ертең тарихқа шығады ғой бәрін. Иә, сондай қастандық. Мына жолдың жанына Тайпақтан Арыстан атаның ана Атырауға кетіп бара жатқанда Арыстан атаның қорымның тұсында ақ жалау белгісі бар. Адамдар тоқтап тәу етіп жаңағы садақасын тастап кететін. Ана қорымда Арыстан жаңағы атасының ат жағында жеті қадамдай жерде жатыр Сағат. Сосын бізде сол жаңағы жеті қадамдай жерге бір белгі қойдық. Мұхтар Сапарғалиев деген кәсіпкер жігіт болды біздің құрдасымыз. Сол жігіт сондай азаматтық жасап белгі қойдық Арыстан әулиенің қасында. Сол кісінің ұрпағы ғой сонда, иә? Жаңағы мәрмәр тақта жасап, соны жаңағы түрменің торы сияқты қылып қасына өмір бойын жазып бір шумақ өлеңмен түбін бекітіп цементтеп солай орнатып кеткенбіз. Оны қуанып жаздық. Мына жанының жалғыз бұлбұлының ішінде бар табылды. Мұхтар үшеуміз барып соны орнатып келгенбіз. Соны ең әуелі сындырып кетті таспенен ұрып, көк таспенен бе темірмен бе ана мраморларды жарып жарып қойды. Барған сайын тоқтап кететінбіз Арыстан атаға. Тоқтағанда оған да тоқтаймыз. Енді бір бара жатқанымызда Атырауға қарай тартып, анау трактормен тартпаса болмайды, екеуі екі құйып тастаған цементпенен бетондап жұлып жолдың келесі жағына сүйреп лақтырып тастаған. Жаман ауырдым мен сонда. Қазыбек мақала жазды: Тайпақ Сағатты екінші рет өлтірді деп жас алашқа. Иә, жарайды, ол онымен кетті ғой. Енді қабірінің басындағы тас кезінде мынадай құйма тас осынан жасатқан ғой енді. Сосын бір басында былай дөңгелек жұмыртқа сияқты фото қоятын бір құлтастар бар ғой, сондай қылып қоя қойған. Екі шуруппен бекіткен суреті болып, суреті оңып кеткен еді. Бір барғанымызда астыңғы несі мүжіліп уже сынып құлаған екен. Сосын мен баласына айтып едім, мынаны жаңғырту керек қой деп. Мешіттен сұрадық, жаңғыртуға бола ма.
Егер құлақ қалған болса, бұчыт болып, дым көрінбейтін болса, болады деп сөйледі. Құран оқы жүресінде, неге ауыстыра. Сосын, баласы обалын егірік, тағы да төрт-түшті мәрмәр тастан жасап, кекран есін, бетай бенесін шығарып, орнаты қойып әді. Осы 4-4 турысында тағы да басында бір баратын болдық. Барсақ әлгі бейттің басындағы мәрмәрді және ұрып-ұрып жарып кеткен. Сонда қаскөйлер әл бір қаскөй адамдар бар. Аянышты тағдырыменен қиын өлімге тап болды. Қардың астында қойып, ойбап жүрген балдар тауып әйтір, құдай сақтап. Бір қар бір су. Әлгі құрт құмырсқа жүріп қоятын уақыт емес. Әйтір, қала дөлініктер жатқан адам сияқты олады ғой, қардың астында жатқан. Содан 84-ші жылы жерленді ғой енді. Оның барлығында айтатын кезгелер, менен басқа да айталатын азаматтар бар әлі. Жәнібек, Қазыбек, Ғайса бар, Амангелді, Шахин, жақсы біледі. Аға, өзіңіздің арнаған өлеңізді оқып берсеңіз? Менде енді сағатқа арналған өлеңдер баршылық, цикл өлеңдер. Осы мына көзайым келешек өтпей, рапкоп дейді ол кезде апарып сағасында алсын, кітаптарды бума-бумасымен темір дүкенін апарып саған екен, қозмак дейді ол кезде. Соның үстінен түсіп, мен тіпті жүрегім ауырып, сонда жазған өлеңім бар. Алау жырлы арлы ақын деген, соны оқып берейін. Тастаса да жасығын күресінге, тектілерін сақтамас кімесінде, алау жырмен жылытып жайық бойын, ақын өткен тайпақта, білесің бе? Өле ғашық өлеңге дүр жанымен, таныссың ба сағаттың жырларымен, маңдайына тайпақтың сыймай кеткен, таныссың ба сағаттың сырларымен. Жырдан ғана жаралған жан жүрегі, ақжайықта ақынның алғыр еді, еркелетіп атана өсіргенмен, еркелете қоймады тағдыр оны. Кезек татып уменен бал шырынды, жалған өмір жолында сан сүрінді, тар төсекке таңылып жатқан кезде, өлең ғана тамызды, бал шырынды. Туған жердің түрмесі қонсыз болып, туған жерін жырлады ол өліп сөніп, аманат деп қалдырған ғазалдары ортамызға оралды оңсыз болып. Ұл тудыма сол сағат мен дейтұғын, жалын жырдың жолында терлейтұғын, тілге жеңіл жүрекке жылы тиер, жыр жазатын сағатша өлмейтұғын. Жә, тумаса сол ақын туады әлі, өлең өріп қолына ту алады, жақсы жырға сусаған жұбан елін бұлағынан бәйттің суарады. Басқанымен бейікке қадам ғанша, ырза болмай өтті ақын заман қонша, жаза баспас жақсы ақын туар талай, алтын құрсақ аналар аман болса деген. Рахмет Сағынтай аға, алыстан атартып келіп, Сағат ақының өмірі шығармашылығы туралы естеліктермен бөліскеніңізге ризашылығымызды білдіреміз. Әлі бұл жұмыстар жалғасады деп ойлаймыз уақыттың еншісінде. Көрерменге айтарыңыз болса, мархабат. Енді сөз соңында тағы да айтарым, қайталап айтарым, Ақжайық арнасына үлкен рахмет. Бұл сағат туралы бірінші рет емес, білеміз сіздің арналардың хабардар қылып, жарнамалап жатқандарыңыз. Әлі де сағатты зерттей түсу керек, сағаттың жолындағы жұмыстар өте көп. Сол оған жаңағы бүкіл Ақжайық өңірі болып, рухани әлемнің жанашырлары, жазушылар одағының Орал облыстық бөлімшесі, біздің облыстық басылымдар, бүкіл аудандық басылымдар, әрбір ауданда ақындар бар. Қазір біздің мықты айтыскер ақындарымыз бар, жүлдеден жүлде алмай 40-40 келе жатқан әрбір ауданда ақындар бар. Аудандық басылымдар, радио, кітапханаларымыз, жалпы рухани әлем. Атсалысу керек деп ойлаймын. Сағаттай ақын кез келген елдің маңдайына жазылмаған. Кез келген елдің. Мен енді оны кілең айтам ғой, арасында айта кетейін. Мына Бектұрғанов Құрақ деген ақсақал бар, сосын Иманбаев Қанаш деген ақсақал бар. Біреу Махамбеттің қабірін тауып берген қазаққа, біреуі Махамбеттің 8 күйін қазаққа қалдырып кеткен. Құрақ атамыз туралы Берқай Раманшин айтады, егер Махамбеттің моласы қазір жердің бетінде тұрса, оған бүкіл қазақ барып тәуетіп атса, бүкіл қазақ халқы
құраққа мәңгі бақи қарыздар дейді. Енді осыдан кем емес, мына поэзияның пайғамбары көзінің тірісінде Тайпақтың Мұқағали атанған Сағат деген. Сондықтан да бағалауымыз керек. Сағат бір туып көткен бөлекше дарын. Оны қазір жазушылар одағына апарып, өлеңдерін оқып, бүкіл соң мың жазушының алдында айтсаңда мойындайды деп мен 100% сенем. Сондықтан мен осы халқыма сенем. Өсіп келе жатқан, жергілікті өсіп жатқан жас ұрпаққа сенем. Мәдениеттің айналасындағы адамдар, мәдениеті босағада қалған ел төрге оза алмайды дейді. Ал мәдениетті жасайтын біздің тарихи тұлғалар, оны көтеретін бүгінгі ұрпақ. Сондықтан Сағат ақын елі бар да, жұрты бар да ешқашанда өлмейді дедік қой жаңа. Тағы да Сағаттар дүниеге келер. Әзірге біз Сағатты өз дәрежесінде тантуға атсалсайық. О тіршілік жанардағы жарық күн, жарық күннен жарағанша мән ұқтым. Ата-ананың бүйрегінде бүлк етпей, жүрегінде қалу керек халықтың. Жасын жырларымен ел есінде қалған ақынның шығармаларын шашау шығармай кейінгі ұрпаққа насихаттау бүгінгі ұрпақтың парызы. Ардақты ағайын, осымен бүгінгі хабарымыз тәмәм. Арнада деталасқанша аман болыңыздар ағайын.